Жұмысың кеш бітеді екен. Күтіп қалдың ба? Саған не керек? Сен не? Бізді таба алмайды деп ойладың ба? Әлде біреудің қанатының астына жасырынып, күшейіп кетем дедің ба? Бұл ісің дұрыс болмады. Түрмеде саған сеніп қалған қаншама адам бар. Ал сен бәрін ұмытып кеттің. Менің орнымда кез келген адам солай жасаушы еді. Жоқ, қателесесің. Үмітті ақтаған адам көп. Айтпақшы. Мен сенімен есеп айырысайын деп келдім. Жазасыз кеткенің әділетсіз болар. Солай ма? Неге үндемейсің? Пысық екенсің. Жағдайыңды жасап алыпсың. Бүгін кеңсеге бардым. Көлігім керемет екен. Оған қалай жеттің? Не құпиям бар? Айтшы, біз де білейік. Мен жаңа өмір бастағым келеді. Өзіңнің былықтарыңа мені араластырма. Оныңа билік тиіп, ешкімді менсінбей қалыпсың ғой. Сенің ана костюм шалбары киіп, шіреніп жүрген бастығың. Сенің кім екеніңді біле ме? Біржан, бауырым, мен түрмеден шыға салдым. Қолымды қанға былғағым келмейді. Біз былай келсейік. Сен маған 10,000 доллар бересің. Мен сенің әп-әдемі өміріңді бұзбай қояйын. Ақшаңды алып, жоқ болып кетемін.
Сенде басқа таңдау жоқ. Мен іздемей қой. Өзім тауып алам. Мұрса, жүріңіз. Сәлем. Қайдан жүрсің? Не іздеп келдің? Сені сағынып келдім. Саған осылай күліп жүрген жарасады екен. Меніңше сырт көзге көп сөйлемейтін қатал, сабырлы болып көрінгенмен шынай айлен мүлдем басқа сияқты. Е? Неге олай ойладың? Енді үлкен компанияда беделді адам болу оңай емес қой. Самғар, сен өзің кімсің? Мені жақын таныған келе ме? Мен сен қонақ үйден көрдім. Қонақ үйдің қарапайым ғана қызметкері маған қалай ғана қымбат алқа сыйлап жүр деп ойлап қалдым. Айтқан келмесе, өзің білесің әрине. Жарайды, кеш болып қалып, мен тұрайын. Айлин. Иә, мен алаяқпын. Адамдарды алдаймын, ұрлаймын. Бірақ саған өтірік айтқым келмейді. Сен маған ұнайсың. Айлин.